Алматы облысында баспана құрылысы қарқын алды. Биыл облыста 811 мың шаршы метр тұрғын үй салу жоспарланған. Жыл соңына дейін мыңға жуық отбасы жаңа пәтерге қоныстанады деген үміт бар. Шалғай ауылдарда да мемлекеттік бағдарлама аясында баспана құрылысы жүріп жатыр. Балқаш ауданының орталығы Бақанас ауылында биыл 30 үйдің құрылысы басталды. Олар жаңа ықшам ауданда бой көтерді. Үш бөлмелі үйлер алдымен әлеуметтік осал топтағыларға, бюджеттік сала қызметкерлері мен жас мамандарға беріледі. Жалпы соңғы 5 жылда Балқаш ауданында 230 жаңа үй тапсырылды. Бізде 37 мыңнан астам халық кезекте тұр. Енді мынау Шалғай аудандарда үй салу жеңілдірек, өйткені жер мәселесі тез шешіледі, бағана коммуникациялар тез шешіледі. Құрылыста 70 адам жұмыс істейді. Қазір құрылыс материалдарының бағасы қымбат, бірақ бәрі жеткілікті. Желтоқсан айына дейін жобаны аяқтап, баспана кілттерін әкімдікке тапсырамыз дейді жауапты компания өкілдері. Құны 28 миллион, 26-28 миллион. Ол чистовой отделкасымен тоқ, су, телефон бәрі ішіне кіріп қолданып, тек мебельді әкеледі, болды сонымен кіре береді үйлерге. Сонымен бірге аудан орталығында 40 пәтерлі тұрғын үй бой көтерді. Қажетті инфрақұрылым тартылған, бірақ қашан тапсырылатыны әзірге белгісіз. Жалпы жыл басынан бері Алматы облысында 213 мың шаршы метр тұрғын үйдің құрылысы аяқталды. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан.